Данияда Greenpeace белсенділері Реал Мадрид футбол клубының баспасөз мәслихатына бөгет жасады. Журналистермен қызу әңгіме жүргізіп жатқан кезде команданың бас бапкерімен қорғаушыларының артынан «Арктиканы құтқарыңдар, Газпромға қызыл карточка көрсетіңдер» деген баннер көтерілген. Ұйымдастырушылар ұран сөзді алып тастап, баспасөз мәслихатын жалғастырды. Бұл ресейлік компанияға қарсы жасалған Greenpeace ұйымының бірінші шарасы емес. Осы жылдың 42-нде Арктика қайраңын игеруге наразы топ Газпромға тиесілі мұнай тұғырының төбесіне шығуға әрекеттенген. Бірақ кемеде болған барлық 30 белсенді қамау қалынып, бұзақылық бабы бойынша айып тағылды. Оларды тек қарашаның аяғында ғана кепілдік арқылы босатты.